Жас түлектің алдында тұрған ең маңызды қадам ол мамандық таңдау. Осы жолда оқушылардың дұрыс таңдау жасауына төтенше жағдайлар департаменті септігін тигізді. Аталған салаға қызығушылық танытқан түлектер ата-аналарымен бірге өрт сөндіру мекемесін аралап, қауіптілігі басым мамандықтың техникаларымен танысты. Өрт сөндіру мемлекетке, оның ішінде халық үшін жұмыс істейтін, жауапкершілікті талап ететін мамандық. Өз өмірін тәрк етіп, өзге жанның өмірін сақтап қалуға күш жұмсайтын жандар жас түлектерге техникалардың қыр-сырын таныстырды. Мұнда Шымкент қаласынан 56 оқушы келді. Балаларына тілекші болып келген ата-аналар күннің суығына қарамастан далада өткен танысу жұмыстарына арнайы қатысты. Болашақ өрт сөндірушілер қандай талапқа сай болуы тиіс? Осы сұрақтың жауабын өрт сөндіру қызметкерлері жиналыс барысында түсіндірді. Іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатыр үміткерлерде. Сол іріктеу кезеңінде қалай жаңағы үміткерлерді іріктеу тәртібі туралы айтып түсіндірдік. Биылғы оқу жылына іріктеу кезінде мына үміткерлердің арасында жаңа айтып кеткен жағдай бізде оқуға түсу үшін төрт кезеңнен тұрады. Оны айтып кететін болсақ, бірінші мына өзімізге келіп өтініш білдіреді. Сосын кейін жаңағы тізімге сәйкес өзінің тиісті құжаттарын тапсырады. Айтып кетер болсақ, жаңағы өзінің өмірбаянын, суреттерін 3-4, сонымен қатар жаңағы оқу орнын егер немесе және орта білім туралы бітірген туралы арнаулы мамандықтары болса, сол дипломдарын, сонымен қатар егер биылғы бітірушілер үміткерлер болса, ол міндетті түрде ұлттық бірыңғай тесттің қорытындысы бойынша алынған сертификаттарын бізге тапсырады. Ол жерде 3 мамандық бойынша оқытылады Көкшетау техникалық институтында. Өрт қауіпсіздігі және өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары ісі және төтенше жағдайлардан қорғау деген мамандықтар. Егер сіз өрт сөндіруші болғыңыз келсе, онда Қазақстан Республикасының азаматы және 16 жасқа толған болуыңыз қажет. Сондай-ақ денсаулықта кінәрат болмауы, тіпті тісіңізге қара дақ түссе, тезірек емдетуге тура келеді. Сонымен қатар бойыңыз 170-тен төмен болмасын. Алайда боламын деген баланың бетін қақпа белін бу демекші. Мемлекетке адал қызмет жасаймын деген жастардың мақсаты орындалуына біз де тілекшіміз. Минабороноларының машиналарына мықтылау кейінгі шыққан. Басқа жерлерден де. Сол жерден комитеттің адамдары келіп, обстановка айт деген кезде бізде камераны шығарып береді, көрсетіп отыра береді. Барлық нәрсе қамтамасыз етілді. Киноларды көресіздер ғой. КамАЗдың ішінде, автобустың, газелдің ішінде интернет бәрі дайындалып тұр. Машина сондай болады. Бәрі условия жасалды. Условия жасалды. Кондиционер, микроволновка, өрт сөндіру бөліміне оқуға тапсыруға келдім. Мен 2020 жас түлекпін. Ашылу салтанат жақсы, барлығын түсіндірді. Бізге азамат деген ағай қалай болатынын барлығын түсіндіріп өтті. Көңілден бәріміз, бәрі шықты. Не дейміз енді, Құдай қаласа осы оқуға түсіп, арманымызға жетсек деген ой бар. Әйгерім Орынбасар, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасы.